Әрі қарай ойыссақ, Баянаулы ауданы Ақши ауылының тұрғындары енді ғана басталған су құбырының құрылысы сапасыз жүргізіліп жатқанына наразы. Ал тапсырыс беруші аудан әкімшілігі нысанның салынуына авторлық және техникалық қадағалау мамандары жауап дегенін айтады. Мәселенің мән-жайын тілшіміз зерттеп көрді. Ақши ауылында 55 үй бар. Осы елді мекенге орталықтандырылған су құбырын тарту үшін бюджеттен 551 миллион теңге бөлінген. Бірақ құрылыс басталысымен тұрғындардың қуанышы су сепкендей басылды. Мердігер фирма жер асты суын құрғатпай құбырды лай батпаққа салып жатыр, дейді жұрт. Ең негізгі жұмыс трубаның дұрыс жатуы жердегі. Бұл ең негізгі жұмыс. Бұлар ең жеңіл нұсқаларын, жеңіл варианттарын таңдағылары келеді. Жердің астына су шығып жатыр деген сылтаумен, бұлар жаңағы экскаватормен, погрузчикпен жаңағы қалай болса солай төсеп жатыр. Былтырғы жылы Баянауыл ауданында 7 ауылға су құбыры тартылып, оның бірнешеуі мердігердің салақтығынан әлі күнге дейін аяқталған жоқ. Сондықтан Ақши ауылы тұрғындары құрылысты бақылайтын белсенді топ құрып алған. Технадзорлар жоқ қастарында. Бүгін келді. Оған дейін болған жоқ, қастарында көрген жоқ біз. Трубалар салған кезде сапасы ұнамай отыр бізге енді. Шылқыған суға салынған пластикалық құбырлар аязды күндері жарылып кетуі әбден мүмкін, дейді тұрғындар. Ал мердігер фирма өкілдері жер астынан шыққан суды құрғату жобада қарастырылмаған деген алға тартады. Дегенмен тапсырыс берушінің уәжі мынау. Геодезия жұмыстары жүргізілді. Мен сапалы болады деп мен ондай қоя алмаймын. Оның жаңағы тағдай там технадзор бар, автор бар. И олардың кепілдіктері бар. Сол істелінетін жұмысқа. Демек, құрылыс осы қалпында жүргізіле бермек, ал оның қаншалықты сапалы боларын ауыл тұрғындары қыс түсе бірақ білмек. Естеріңізге сала кетейік, жақында Ақсу қаласында дәл осындай су құбырын салған мердігер компания өкілі құрылыстың техникалық қадағалаушысы және тапсырыс беруші шаһардың құрылыс бөлімінің басшысы сотталған болатын. Олар бюджет қаржысын жеп қойды деп айыпталды. Айыл Мұрахмұжанова, Ерлан Омашев, ертіс ақпарат, Баянауыл ауданынан.